Қазақстан Түркияға әскери мақсаттағы өнімдерді экспорттайтын болады. Ыстамбұлда өткен қорғаныс саласының International Defense Industry Fair 2019 халықаралық көрмесінің нәтижесінде қазақстандық делегация осында келісімге қол жеткізді. Осымен 14-ші рет ұйымдастырылған шараға 67 елден 1061 компания қатысып отыр. Халықаралық жәрменке өндірушілер үшін заманауи қорғаныс технологияларымен және әскери өнеркәсіп кешені саласындағы үлгілермен танысудың мүмкіндігі болып табылады. Цифрлық даму, қорғаныш және аэроғарыш министрлігінің кәсіпорындар құрылымына енетін Қазақстан Асилан Инжиниринг Түркия мен оптика электрондық құралдарды экспорттау жөнінде шарт жасасты. Бұдан өзге компания түрік кәсіпорны мен Қазақстан Республикасының аумағында тікұшақтарға арналған электрондық құрылғылар кешенін жаңашаландыру жөнінде меморандумға қол қойды. Қазақстан тарапы IDF көрмесіне қатысу өте біздің елімізге өте маңызды. Өйткені Қазақстанда қорғаныс өнеркәсібі өзінің жұмысын жаңалдырып, жаңадан жұмыстарын өткізіп жатыр. Біздің елімізге жаңа технологиялар, жаңа инвестициялар және де біздің Қазақстанда шығарылатын әскери тауарларымыз Түркия рынкына, басқа елдердің рынкына шығуға осындай бізге үлкен себеп береді.